ондық бөлшектерді жуықтап азайтуға жаттығулар жасайық он бүтін жүзден азайтылған 6 бүтін 10-нан бір нешеге тең болады мына таңбаға мән берсеңіз бұл жуықтағандағы мәні дегенді білдіреді енді видеоны осы жерден тоқтатып өзіңіз есептеп көріңіз олай болса бірге есептейік жуықтау таңбасын қояйық он бүтін жүзден ол бізде 13 болады. 6 бүтін дегеніміз 6-ға тең Яғни, 13-тен 6-на азайтсақ, 7-ге болады. Сонда, а нұсқасы дұрыс екен. 7 дегеніміз бұл айырманың жуықтағандағы мәні. Ал олай болса, 12 бүтін тен 6 бүтін онан азайтсақ, нешеге болады? ол үшін 6 бүтін оннан бірді 6 бүтін 100-ден он 10 деп жазайық. Енді бүтін бөліктерді бір-бірінен азайтамыз. 12-ден 6-ын азайтсақ, 6-ға тең болады. Ал 0 бүтін жүзден 93-ден 0 бүтін жүзден онда азайтсақ, 0 бүтін жүзден 83-ке тең болады екен. 6-ға 0 бүтін ті қоссақ, 6 бүтін жүзден 83-ке тең ал енді осыны жуықтайтын болсақ бұл жетіге тең болады енді келесі есепке өтейік елу бүтін жүзден ден 75, азайтылған айтылған 46 бүтін 10-нан 9 нешеге тең болады видеоны осы жерден тоқтатып өзіңіз есептеп көріңіз олай болса бірге есептейік жуықтау таңбасын қояйық айық. алты бүтін жүзден ден 75 дегеніміз жуықтасақ елу жетіге тең ал қырық алты бүтін оннан тоғызды жуықтасақ қырық жетіге тең болады екен олай болса жазайық елу жеті азайтылған қырық жеті бұл бізде онға тең болады яғни есептің жауабы а нұсқасы келесі есепке мән берейік қырық тоғыз бүтін оннан жеті азайтылған төрт бүтін жүзден он алты Видеоны осы жерден тоқтатып, өзіңіз есептеп көріңіз. Олай болса, бірге есептейік. Жуықтау таң басын салайық. 49,17 дегеніміз жуықтасақ 50 кетен болады. Одан азайтамыз, 4,16 дегеніміз 4 кетен болады екен. Яғни 50-ден 4-ті азайтсақ, 46-ға тен болады ал 46 дегеніміз в нұсқасы